Алматы облысының Текелі қаласындағы лай көшкініне нөсер жауын ғана емес, құбырдың жарылуы да ықпал еткен. Мамандар осындай болжам жасады. Айта кетейік, кеше түсте кенді шаһарда топырақ сырғып, қайғылы жағдайдан 5 жастағы қыз опат болды. Тақырыпты оқиға орнына барған тілшіміз Шыңғыс Қалиден тарқатады. Лай көшкінінің ұзындығы 50, ал ені 25 метрге дейін жеткен. Мамандардың есептеуінше, мына жотадан 4300 текше метрден асатын батпақ сырғып 5 үйді басып қалған. Бүгін оқиға орнына 100-ден аса сарбаз жеткізілді. Олар өзге де күштік құрылымдармен бірге тазарту жұмыстарын жүргізіп жатыр. Арнайы техника Амангелді Жидебаевтың да ауласындағы лай балшықты шығарып жатыр. 2000-мен келген топырақ баспанасының бір жақ қабырғасын құлатқан. Өзі екі баласымен бірге терезеден шығып, әрең дегенде аман қалыпты. Жер дүрсіл-гүрсіл болды. Көршілер айқайлап терезенің қаққасын барып шықтық та. Не болады екен деп кеп қарап келсек, мына уже ана келіп қалған екен ғой, мына көшкін кеп ана үйге орған кезде бірақ білдім ғой. Есіктен шығайын десем шыға алмаймын, батпақ терезеден шығарып қалдырды Алла тағала. Айналып осында келдім мына жолға. Келсем мына үй жоқ уже. Ал көрші үйдің иелері апат кезінде моншаға түсіп жатыпты. Гүрілдеген дауыспен жердің сілкінуінен сыртқа жүгіре шыққан олар баспанасының қирағанын байқаған. Ішінде Жанбота есімді қызы қалып қойғанын айтып, көпшілікті көмекке шақырғанымен оны аман алып қалу мүмкін болмады. Бүлдіршіннің денесі кешке таман қызметтік иттің көмегімен табылды. Встретились с семьей, семьи обговорили. Жапа шеккен отбасыға материалдық көмек көрсетіледі. Олармен кездестік, жерлеу рәсіміне де жәрдем беретін боламыз. Әкімдік жағдайды толық бақылауға алды. Арнайы тексерістен кейін жаңа үй сатып әперу немесе қалпына келтіру жұмыстары жүргізілетін болады. Моноқалада лай көшкіні болуы мүмкін деген 6 қауіпті аймақ бар. Мамандар қазір олардың қандай жағдайда тұрғанын анықтап, тексеру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қаршадай қыздың өмірін қиған оқиғаның себеп салдарына қатысты да олар өз болжамын айтты. Водопроводный сет жарылған, су аққан, су көп аққан, 2 жылда аққан ғой су. Одан кейін оның үстіне тағы да жаңбыр жауған. Сол себепті мына оплавина өтті. Өз жағымыздан осы аумақтағы тау етегіндегі үйлердің бәрін зерттеп шығамыз. Қауіпті жерлерін тағы да акиматқа жеткіземіз. Баспанасы бүлінген отбасылар қазір туыстарының үйін паналап жүр. Табиғи апаттан келген шығын көлемін арнайы комиссия есептеп, сараптама жасайды. Соның қорытындысына сәйкес жапа шеккендерге көмек көрсетіледі. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Олжас Байбосынов, қорытынды жаңалықтар, Алматы облысынан.